Қайлытын эфирде тәуліктің түнгі жаңалықтар топтамасы студияда Мерлан Алтынбек. Қылмыстық істерден айғақ ретінде тәркіленген және тұрғындар өз еріктерімен тапсырған қару-жарақ түрлері екінші рет заңсыз айналымға өтіп кетпеуі керек. Осы мақсатта бүгін облыстық ішкі істер департаментінде 70 дана қарудың көзі жойылды. Оның 50-і тегіс ұңғылы, 6-ы шұлақ қымылтық. 90 сайын ұйымдастырылатын шараға прокуратура өкілдері де қатысты. Бүгін олар әр қарудың атауын, нөмірінің сәйкестігін жарамсыз қалыпқа келтірілуін қадағалады. Кейін бұлардың барлығы Ақтөбе ферроқорытпа зауытының пешінде өртеледі. Жер телімінен үмітті ақтөбеліктердің сұранысы қаланның бас жоспары бекітілген соң қанағаттандырылады. Кезекте тұрғандар қатары 80 мыңнан асады, ал өз үлесіне қол жеткізіп берілген аумақты мақсатсыз пайдаланып жүргендер жауапсыз қалмайды. Әлия Басқараев жалғастырады. Былтырдан бері мемлекет тарапынан үлестірілген жер телімдерінің жағдайы басты назарда келеді. Ақтөбе аумағында 61491 гектар жер 163 шаруа қожалығына тиесілі. Алайда түгінде жұмыстардың нәтижесі көңіл көншітпейді. Өткен жылы 1248 аумаққа қол жеткізген 19 шаруа қожалығы өз жерлерін мақсатсыз пайдаланған. Сондықтан иесіз деп танылып, жер қоры есебіне қайта алынды. Қазақстан Республикасы жер кодексінің 92-ші бабына сәйкес берілген жер учаскелерін өзінің нысаналы мақсатына сай пайдаланбаған үшін осында жұмыстар қазір үкімдеде жалғасып жатыр. Жеке тұрғын үй құрылысы үшін берілген жер учаскелері бойынша 400 жер учаскелері инвентаризация түгендеу жұмыстары бойынша анықталып, жер инспекциясына материалдар жолданды. Жер инспекциясы тексеру барысында жер телімдерінің мақсатсыз пайдаланған тұрғындарға бір жыл уақыт береді. Осы мерзім ішінде бау-бақша ұжымында көкөніс егіліп, ауыл шаруашылық саласындағы жерлерге егін салынбаса, жеке тұрғын үйлер құрылысы басталмаса, істі сот шешеді. Жағдайдың себебін анықтай отырып шешім шығарады. Дерекке сенсек, бау-бақша ұжымдарынан 600-ден аса жер учаскесін алған ақтөбеліктер осы уақытқа дейін әрекетсіз отырған. Бұйырған игілігіне жарата алмағандар жауапсыз қалмайды. Ал жер кезегінде тұрған 80 мыңнан астам адам өздерінің тіркелген мерзімі туралы ақпарат жуырда алуы мүмкін. Амандық болса, осы бір-екі айдың көлемінде, осы айдың көлемінде жаңаға сайтқа шығарамыз. Сол тізімде өздері адамдар сайт арқылы көре алатын болады, қандай кезекте тұрғанын. Енді 2003-2004 бірінші очередте қаралады, бірінші кезекте. 2003-2004-тің өзінде қазір бізде 2,5 мың адамды кезекте тұр, жер учаскесінде. Қаланың бас жоспары бекітілген соң 2009 жылы жерге жарияланған мораторий мерзімі де аяқталады. Мамандар бас жоспарды күтпей, жер телімінің қай аумақтан берілетіндігі туралы ақпарат тарата алмаймыз деген пікірде. Әлия Басқараева, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Бүгін қалалық әкімдікте Ақтөбе қаласының әкімі Ерхан Омаровтың төрағалығымен кеңейтілген жұмыс мәжілісі өтті. Оған құқық қорғау саласының қызметкерлері мен коммуналдық мекеме жетекшілері қатысты. Алдымен шаһар басшысы құқық қорғаушыларды өткен кәсіби мерекелерімен құттықтап, қызметтік міндетін адал атқарған 20 полиция қызметкерін ақшалай сыйлықтармен марапаттады. Одан әрі сөз кезегі коммуналдық мекеме жетекшілеріне берілді. Трансэнерго акционерлік қоғам директоры Мәжит Бекмеев жиналғандарды алдағы жылы маусымына қатысты жүргізіліп жатқан жұмыстар барысымен таныстырды. Бұл Ақтөбеде 7 шақырымға жоқ құбыр желісі жөнделетін болады. Оған 1 миллиард теңгеге жоқ қаржы жұмсалмақ. Жұмсалатын қаражаттың 780 миллионнан астамы жергілікті бюджет есебінен. Жергілікті бюджеттен бөлінген қаражатқа 4 шақырымнан астам жылы желісі жөнделетін болады. Қазірдің өзінде қаланың 3 ауданында мердігер компаниялар құрылыс жұмыстарын бастап кетті. Оның алғашқысы Қонаев көшесі. Ол көшеде 820 метр құбыр желісі жаңарады. Екіншісі Алтынсарин көшесі. Мұндағы алмасатын құбырдың ұзындығы 400 метрден астам. Ал үшіншісі 312 атқыштар дивизиясы. Бұл ауданда 1600 метрден астам құбыр жаңарады. Бұл аталған көшелердің құбырлары жергілікті бюджет есебіне алмасады. Одан басқа Трансэнерго акционерлік қоғамының тарифтік жоспары бойынша жөнделетін жылу желілері бар. Оған 145 миллион теңгеден астам қаржы қарастырылған. Бұдан басқа қаламыздың бірқатар аудандарының құбырларына қайта қалпына келтіруге қатысты да жұмыстар қызып жүруде. Қазір нөмірі 4-ші су сорғылау бекеті жөнделіп жатыр. Дегенмен коммуналдық мекеменің жұмысына кедергі келтіретін мәселелер де аз болмай шықты. Оның бірқатары пәтер иелері кооперативтеріне қатысты. Берілетін жылудың сапасы тек бізге ғана қатысты емес. Сондықтан да жылу маусымына тұтынушыларда дайындалу тиіс. Қалада көпқабатты үйлердің құбырлары мұқият тазаланып, жылу жібермейтін қаптамалармен қапталуы керек. Көптеген пәтер иелері кооперативтерінің басшылары бұған салғырт қарайды. Тағы бір айта кететін мәселе ол гидравликалық қысымға қатысты.
көп қабатты үйлерге гидравликалық қысым ақылы негізде жүргізіледі. Сонда яқ Бәжит Бекмеев қала әкімінен қараусыз қалған құбырларға қатысты да нақты шараларды қолға алуды сұрады. Шаһарымызда дәл осындай ұзындығы 60 шақырымнан астам жылу жүйесі бар. Аталмыш желі осыдан бірнеше жыл бұрын қалалық коммуналдық шаруашылық бөлімінің балансына берілген. Қуанышбек Серікжан, Алексей Оразов, Тәулік. Әуе қалашығы ауданында екі күннен бері жарық жоқ. Тұрғындардың тоңазытқыштағы азық-түліктері жарамсыз болып қалған, ал балабақшаның жұмысы уақытша тоқтап тұр. Мәселенің мән-жайы Әлия Басқараеваның репортажында. Екі күн бойы жарықсыз қалған әуе қалашығы ауданы тұрғындарының жанайқайы ешбір құзыретті орган өкілдерінің құлағына жетпеген сыңайлы. Бүгін тұрғындар жиналып жарықсыз күн өткізудің қиындығын сөз етті. Осы мезгілде жылда қайталанатын мәселе бұл жарықсыз қаламыз, бірақ ешбір құзырлы орган жауап беруге тырыспайды да. Осы жолы қала әкімдігіне Ақтөбе электросетистрой жауапкершілігі серіктестігіне де хабарластық, бірақ жағдайды ешкім түсіндіріп жатқан жоқ. Вчера в 2:10 у нас отключили электросеть на весь авиагородок. Екі күн бойы жарықтың жоқтығынан мұздатқышымыз істен шықты. Барлық тамақтарымыз бұзылды. Жауапты мекемені тауып, осы келтірген шығынның орнын толтырсын дейміз. Вообще детский сад не работает абсолютно. Балабақшада тоқтап тұр. Бүлдіршіндерімізді қалай тамақтандырамыз? Барлық жиған терген азық-түлік жарамсыз. Соны неге ойламайды жауапты мекеме? Мәселе әуе қалашық ауданында кәріз құбырын жаңарту жұмыстары барысында туындапты. Абайсызда электр кабелін үзіп алған мердігер компания бірден әрекет етуге тырыспаған. Бірақ бұл мәселеден билік өкілдері дер кезінде құлақтаныпты. Соған қарамастан ашулы тұрғындардың сауалы осы күнге дейін жауапсыз қалған. Авиагородокта осы екінші күн свет болмаған жаңағы бір подрядчик бар, сол земляные работы не өткізіп жатыр, сол жақта құбыр тартып жатыр канализация арқылы. Сол жұмыс уақытында кабельді үзді. Үзіп алған, сол себептен сол қазір жұмыс жүріп жатыр. Испытание істеп жатырмыз, кабельді мықты салып жатырмыз. Кешке шейін сол ойлаймыз, жарық береміз деп. Жығылғанға жұдырық, кеше әуе қалашық ауданында суда болмаған. Авиатор пәтерлері кооперативі төрайымы Тамара Галеева өзі бастап жауапты мекемелердің телефонына тыным бермепті. Ауыз су тек бүгін таңда берілді. Жарық пен судың жоқтығынан әсіресе зейнеткерлер қауымы шығынға баттық деп отыр. Әлия Басқараева, Алексей Оразов, Тәулік. Жай жазғы демалысқа шыққан мектеп оқушылары бос уақыттарын қалай өткізіп жатыр? Демалыс лагерлері барлық баланы қамти алмасы белгілі. Сондықтан сабақтан қолдары босқан кейбір пысық балақайлар қыркүйекке дейін қолдарына түскен жұмысты жасап, ақша табудың жолына түскен. Айман Болатқызы жалғастырады. Абай даңғылында талдың түбін қопсытып жатқан мына жұмысшылардың арасында мектеп оқушылары да бар болып шықты. Жұмысшылар Елім Ақтөбе кәсіпорнына қарасты. Негізгі міндеттері қаланы көгалдандыру, жасыл желекті күтіп баптау. Осындағы аға жұмысшының сөзінше осы жазға 10-15 шақты мектеп оқушысы ата-аналарының рұқсатымен жұмысқа қабылданыпты. Сөздеріне сенсек, жалақылары өзге жұмысшылардың табысымен бірдей 30-35 мың теңге көлемінде. Бірақ барлығымен бірдей күніне 7-8 сағаттан еңбектенеді. Балалардың өзі жұмыстың қиындығы жоқ деп сендіреді. Ал балалардың құқықтарын қорғау департаментінің мамандары 14 пен 16 жас аралығындағы балалар тәулігіне 3-4 сағаттан артық ауыр жұмыс жасамау қажет деген заң талабын алға тартады. Жұмысқа алушы баланы міндетті түрде оның заңды өкілін шақырып, сол заңды өкілінің келісім шартқа отырып, содан кейін барып оны алуға болады. Еңбек кодексінде 14 пен 16 жастағы бала 2,5 сағат қана жұмыс жасау керек. Ал 16 мен 18 жастағы бала 3,5 ғана сағат жұмыс жасау керек. Ал біздің көптеген жұмыс берушілеріміз осы еңбек кодексін түбегейлі өзгертіп, балаларды арзан еңбек қол ретінде пайдаланып жүр. Егер ата-ананың келісімімен болса құба-құп, қолы бос баланың отбасына көмек көрсетуін заң жоққа шығармайды. Бірақ жұмыс беруші міндетті түрде баланың заңды өкілімен еңбек келісім шартын жасасуы қажет. Әйтпесе жалақы жеп қалу немесе бермей қалса, одан да қорқыныштысы жазатайым оқиғаға ұшырап қалып жатса, жауапты тұлғаларды тауып, жазалау қиынға соғады. Осы айдың 4 мен 11 аралығында балалардың құқықтарын қорғау департаменті ішкі істер органдарымен бірігіп, балалар еңбегін қынаудың алдын алу мақсатында рейд жүргізді. Келісім шарт жазаспай балаларды жұмысқа алудың 6 дереге тіркелді. 601-де бір көлік жуу бекетінде жұмыс жасаған. Осы жауапсыздық маусым кезінде базарларда және мына маршруттарда масламер жүрген балалардың қазір тіпті доғаттық, түбегейлімен доғаттық деп айтуға да болады. Енді қазіргі уақыт үлкен алдымызға мәселе тұрған мына кафелерде балалардың арзан еңбек қолын пайдаланып жүр.
жұмыс берушілер. Жұмыс берушілер негізгі осы балалардың арзан еңбек қолын пайдалану нәтижесінде, яғни сол балалардың санды өкілі ата-аналарына ескертпестен балаларды жұмысқа алады. Және олардың жәрдемақыларын, яғни олардың айлықтарын уақытында бермейді. Ауылдың гүлденуі, Қазақстанның гүлденуі акциясы басталған алғашқы жылдары мектеп оқушылары жасыл елдіктер қатарына жұмысқа алынғаны белгілі. Бірақ қазіргі күні ондайға жол жоқ. Очень много обращаются школьники. Жұмысқа алуымызды өтінуші мектеп оқушылары өте көп, бірақ жылдан жылға біздегі еңбек жауапкершілігі ауырлап келеді. Оған тек жоғарғы курс студенттері мен 18-29 жас аралығындағы жұмыссыз жастар ғана жарамды. Мектеп оқушыларын жұмысқа ала алмаймыз. Күн ыстық күніне 7-8 сағаттан жұмыс жасау қажет. Халықты еңбекпен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімі мемлекеттік мекемесі балалар мен жасөспірімдер жазғы уақытта жұмыспен қамту мәселесімен айналыспайды. Мекеме қазіргі күні 18-29 жас аралығындағы жұмыссыз жастарды жұмысқа орналастырумен айналысып жатыр. Айман Болатқызы, Марат Ағажанов, Тәулік. Ақтөбеде зейнеткерлерді психологиялық оңалту орталығы ашылды. Ол облыстық кеңес беру диагностикалық орталығында орналасқан. Мұндағы қатысушылардың дені әзірге әуе қалашық ауданының егде тұрғындары. Алайда кабинетке келіп ақсыз ем алуға кез келген ақтөбеліктің мүмкіндігі бар. Тілші репортажы. Зәуре Қырымбаева 66 жаста. Өзі тұратын әуе қалашық ауданында мұндай сауықтыру орталығының ашылған көрші көлемдерін естіп білген. Кейін осында келіп психологиялық көмек алуға өзінің жақын құрбыларында көндіріпті. Қазір орталықта Зәуре Қырымбаевасында зейнет жасындағы 10 қария бар. Олардың бір қатарының жасы 80-нен асқан. Жасы келген адамдар қалай, қандай упражнение істеу керек, қалай тамақтану керек, қалай образ жизни дейді орысша, сондайдың бәрін түсіндіріп айтып отырады. Соны біз ұстанамыз, ұстанауға тырысамыз. Дене шынықтырудан кейін олар бізге релаксация дейді, сондай упражнение көрсетеді. Соны да істейміз. Үлкен алғысымыз айтамыз. Салауатты өмір салтын қалыптастырып, қарттарды психологиялық тұрғыдан қайта қалпына келтіру бағытында қызмет атқаратын бұл орталық қаламызда осыдан бірнеше ай бұрын ашылған. Мұнда психологиялық көмектің бірнеше түрі бар. Соның бірі релаксация әдісі. Бұл әдістің көмегімен егде жандар күйзелісті жеңу жолдарын үйренеді. Сондай-ақ осы әдіс өмірде кездесетін көптеген қиыншылықтардан шығудың түрлі амалдарына жол сілтейді. Қуанышбек Серікжан, Алексей Уразов, Тәулік. Тәуліктің түнгі жаңалықтар топтамасы осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.